Армысыздар, Жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Эльвира Бақыт. Әдеттегідей аңдатпаға кезек берейік. Мемлекет қолдау көп мүмкіндікке жол ашты. Жұмыспен қамту орталығынан 3 миллион ақша алып, осылай мал өсірумен айналысып жатырмын. Еңбекші қазақты шаруалар жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы кәсіп ашып, нәсібін көріп жатыр. Ерлік ескерусіз қалмайды. Екі кішкенте бала құтқарылған сөз. Одан кейін әйелін, одан күйеуі. Бүтіндей бір отбасын өрттен құтқарып қалған талдықорғандық Руслан Имановқа төтенше жағдайлар департаменті құрмет көрсетті. Бүгін Жыралыбы Жамбыл Жабаевтың туғанына 171 жыл. Осыған орай ақындар мен батырлар өңірінде дәстүрлі Жамбыл күні мерекесі аталып өтті. Жер комиссиясының жұмысы бойынша заң жобасы әзірленді. Оны бүгін үкіметтің отырысында Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы вице-министрі Қайрат Айтуғанов таныстырды. Құжатқа сәйкес жердің жаңа кадастрлық бағасын белгілеу, нақты мәліметтер базасын жасақтау және геоботаникалық карталарды әзірлеу жұмысы жүргізілетін болады. Бұдан бөлек жиында еліміздің қаржы министрі Бақыт Сұлтанов мемлекеттік сатып алулар аясындағы құрылыс келісім шарттарының мәселесін көтеріп, қазынашылық бақылаудың жаңа жобасын ұсынды. Айтуынша, республикамызда құрылыс саласы бюджет ақшасын жымқыру дерегі көбеймесе азаймай отыр. Мәселен, қазіргі механизмге сәйкес қазына қаржысы мердігерлердің банктеріндегі есеп шорттарына аударылғанда ғана тексеріледі. Яғни, қаражаттың жұмсалуы қадағаланбайды. Енді мемлекеттік сатып алудың келісім шарты қазынашылық бақылауға алынатын болды. Осыған байланысты селекторлық кеңестен кейін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов өзінің орынбасарларына және жауапты тұлғаларға құрылыс жүргізіп жатқан нысандарды назарда ұстауды мықтап тапсырды. Бақылау комиссиясының жұмысын күшейту керек. Мұнда отырған әр қайсыларыңыз жауапты салан алыңыздар. Үкімет отырысында айтылған құрылыстағы мемлекеттік сатып алу құжаттарымен сапа құрылысына мән беру қажет. Мәселен, биыл Талдықорғанда 5 маңызды жоба іске қосылады. Соны қатаң бақылауымыз керек. Өйткені ол әлеуметтік маңызы бар нысандар. Енді алдағы оқу жылында еліміздің барлық мектептерінің әр сыныбында Wi-Fi желісі орнатылады. Бұл туралы үкімет отырысында Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мәлімдеді. Тағы әр мектепте оқушылардың жеке шкафтары болатынын айтты. Сонымен қатар үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев электронды күнделік жобасын енгізбес бұрын қоғам пікірімен санасуды тапсырды. Өйткені қазір халық арасында осы мәселе қызу талқыға түсіп жатыр. Бірі қолдаса, екіншісі оған қарсылық танытып отыр. Жалпы бүгінгі күнге дейін осындай күнделікті пайдаланатын мұғалімдер саны 174 мыңнан асқан. Тогда тоже нам надо понять, если это удобно всем, почему общественность обсуждает, что тут неправильного. Электронды күнделік жүйесіне қатысты қоғам көзқарасы әртүрлі. Неге олай? Егер ол барлығына пайдалы болса, қоғам неге қызу талқылап жатыр? Адамдардың қарсы болатын тұстары бар шығар? Мүмкін. Біз бұны білмейміз. Дегенмен, ата-аналардың тарапынан да, мұғалімдер тарапынан да бірқатар келіспеушіліктер туындап жатқанға ұқсайды. Сондықтан осында айтылған мәселелердің барлығы қоғам талқысына салынғаны жөн. Біз бұл жобаға қарсы емеспіз. Егер игілікке жарап жатса, цифрлы Қазақстан аясында жетілдіруге дайынбыз. Былтыр Еңбекші Қазақ ауданында жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасының екінші бағыты бойынша 124 адамға 524 миллион теңге бөлінген. Жыл соңында соның 357 миллион теңгесі игеріліп, 100 шақты шаруаның игілігіне жарады. Тақырыпты тілші тарқатады. Жұмыспен қамту 2020 жол картасы жобасының жемісін көріп отырғаны бірі Талғат Қожақов. Қайназар ауылының тұрғыны бүгінде өз ауласында 1,5-2 жасар 16 бас қазақтың ақбас сиырын бордақылап отыр. Барлығында былтыр қазан айында жергілікті фермерлерден сатып алған. Қазір әр қайсына күніне 4 келі жем, 3-4 келі шөп салып бағып қағып отыр. Жұмыспен қамту орталығынан 3 миллион ақша алып, осылай мал өсірумен айналысып жатырмын. Амансылығын берсе бір ай бір жармайдан кейін алдын сата бастаймыз. Екпе жұмысы жүргізіліп тұрады, ветврачтар кеп қарайды, олар тіркеуде. Былтырғы мемлекет қолдауын Талғаттан өзге 43 шаруа да қажетіне жаратты. 3 миллион теңгеден несие алып, бірі бақ отырғызды, бірі мал бақты. Ал шаруасын дөңгелеткен тағы да 52 адам 6 миллион теңгеден қаржы алды. Бұл қаражаттар қалай игерілуде, кәсіпті ілгерілетуде нендей мәселе бар? Бүгін Есік қаласындағы аудандық Нұр Отан партиясы филиалы ғимаратында келелі басқосу болды. 20 шақты шаруа партия өкілімен кездесіп, көкейдегі сауалдарын қойды. Қарасай ауданының жәрмеңкесі жүйе жол Дрижинскийде суат ассистенті өнім бөлдім саптасын деп күн
Мисал біз жаңа өзенімізді сол жерге ауылдың натуралынан өнімін сатып жатырмыз. Бізге сол енді сол жағына сіз еңбек қазақтан бір қолай-қолай жерлерден соның әкім бол, аудан әкім бол бір соны жәрмеңке ашылса деп. Жаңа бәрімізде мысалы осыны адамдар бар соңында нақты өзенімізді сатамыз. Құр сөзден нақты істі қалайтын қожалық басшылар кездесуінде жолдау аясындағы ауыл тұрғындарын жұмыспен қамту жолдары да түсіндірілді. 16 миллионға дейін берілетіндігі жөнінде ол кісілерге ала алатындығы жөнінде әрі шаруаларын ірілендіріп кооперация жасауына болатындығы жөнінде үлкен әңгімелер жасадық. Бұл кісілердің қазіргі біраз бізге қойылған сұрақтар бар, сол билікке жеткіземіз. Айта кету керек, еңбекші қазақ өңіріміздегі ең ірі аудан. Былтыр 69 миллиард теңгенің өнімі өндірілген ауыл шаруашылықта аймақта бүгінде 14 мыңға жуық шаруа қожалық бар. Соның тең жартысы мемлекет қолдауымен шаруасын дөңгелетіп отыр. Жазирасия Васипова, Мирияшка, Жетісу телеарнасы. Ертең 1 наурыз алғыс айту күні. Былтыр елбасының жарлығымен күшіне енген атаулы дата осы жылда кең көлемде аталып өтпек. Өңірде ұйымдастырылатын шаралар жайлы облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары хатшылық меңгерушісі Ғабит Тұрсынбай тілшілермен кездесуінде айтып берді. Ел азаматтарының бір-біріне деген ілтипаты мен құрметін білдіретін шара достық үйінен басталады. Онда салтанатты жиын өтіп, мерекенің мән-мағынасын түсіндіреді. Сонымен қатар Қаратал ауданындағы қазақ халқына мың алғыс монументінде митинг өтіп, жиылған жұрт өткен ғасырдың нәубет жылдарын еске алмақ. Жер аударғандарға қиын қыстау кезеңде қол ұшын беріп, ұлт өкілі ретінде сақталуына жағдай жасаған қазақ халқына алғыс айтылады. Бұдан бөлек 19 аудан мен 3 қала аумағындағы ауылдарда мыңнан аса мерекелік іс-шараларды өткізу жоспарланып отыр. Айта кетейік, былтыр алғыс айту күні аясында қайырымдылық керуені ұйымдастырылған болатын. Соның нәтижесінде 600-ден аса адамға 347 миллион теңгеге көмек көрсетілді. Игі бастама осы жылы қайырымды ел деген атаумен жалғасын табады. Қазақстандағы тұрып жатқан барлық этнос өкілдерінің басын қосып, ұйытқысы болып отырған бұл қазақ халқы. Сондықтан да әрине бұл күні көптеген этнос өкілдері қазақ халқына деген өздерінің ынтасын, ықыласын, алғыстарын айтып білдіріп жатады. Оның сыртында бұл тек қана қазақ халқына ғана алғыс айтып қою емес, әрбір адамның көршісінен бастап, осы үйінде тұрып жатқан ата-анасынан бастап, үлкенге, кішіге ізетті болып, құрмет көрсететін күн. Сонымен қатар 1 наурыз, яғни ертеңгі алғыс күніне орай, Талдықорғанда жүректен жүрекке атты қайырымдылық акциясы басталды. Шараны облыстық жетісулық белсенді жастар ұйымдастырып отыр. Олардың бастамаларына алғашқы болып үн қатқандардың бірі Киноплекс компаниясы мен қаламыздағы белгілі кәсіпкер Дәурен Тәліпов. Бұл жолы балалар үйінің тәрбиеленушілеріне отандық режиссерлардың «Анамды іздеймін» туындысы тарту болды. Ұйымдастырушылардың осы фильмді таңдап алуларда кездейсоқ емес. Өйткені онда ата-анасыз қалған балалар тағдыры мен мейірімділіктің барлық қиыншылықты жеңетіні туралы айтылады. Бастысы өз армандары мен жақсы адамдарға сенсе болғаны. Айта кету керек, бұл кәсіпкер Дәурен Тәліповтың алғашқы акциясы емес. Оның балалар үйімен тығыз қарым-қатынас орнатып, тәрбиеленушілерін жан-жақты қолдап келе жатқанына 5 жылдың жүзі болған. Мен осы күнге өте қуаныштымын, осы шараға келіп, осындай фильм көрсетті бізге. Балалардың көңіл күйлері өте тамаша. Мен ойымша, ондай фильм балаларға достыққа, махаббатқа және мейірімге үйретеді деп ойлаймын. Соған өте көп-көп рахмет айтамын. Қар көбесі сөгіліп, жер ана бусанып, көптен күткен көктем де келді. Наурыз мерекеге толай. Ал арпашындегі бір бидайдай жөні бөлегі 8 наурыз әйелдер мейрамы. Ежелден келе жатқан салтымыз бойынша ер азамат балашаға асыраушысы болса, әйел отбасының ұйытқысы. Қазір қазақ қоғамында нәзік жандарға деген құрмет жоғары. Мерекелеріне де баса мән беріледі. Құттықтаулар Талдықорғанда бүгіннен ақ басталып кетті. Қазақстан Республикасы кәсіподақтар федерациясының Алматы облысындағы орталығы Сулық бір топ көшбасшы әйелдердің басын қосты. Ардагерлер үйіндегі кездесуге келген қыз-келіншектердің арасында саясаткер де, ғалым да, кәсіпкер мен мемлекеттік қызметкер де болды. Шен таққан әскери маман да төрде отырды. Өңірдің дамуына үлес қосып жүрген іскер әйелдер де жиынның құрметті қонақтары. Көпшілік алдымен ана, әйел тақырыбында әңгіме өрбітіп, отбасылық құндылықтар туралы емен жарқын әңгімелесті, ойларымен бөлісті. Үйім жетекшілері бұл бағытта қандай жұмыс атқарып жатқан жайлы мәлімет берді. Қазір облыс халқының 51%
пайызы нәзік жандар олар. Қазақ әйелі саясатты да, бизнесті де, үй шаруасында қатар дөңгелетіп жүр. Солардың белді өкілдері деп осы отырған жандарды айтуға болады. Алдағы төл мерекелеріне орай оларға Кәсіподақтар Федерациясының құрмет грамоталары мен алғыс хаты табысталды. Ал Кәсіпкер журналының бас редакторы Гүлжиян Сүлейменова байланыс және телекоммуникация қызметкерлерінің салалық кәсіптік одағы ұйымының медалімен марапатталды. Осылайша ерге серік қана емес, елге де тірек бола білген азаматшалар сый-сияпатқа ие болып тарасты. Кәсіподақ сен мен ол дейді бірге бол. Бөлінгенді бөрі жер, бір шаңырақ ірге бол. Денсаулық сақтау қызметкерлік кәсіподағында жұмыс жасадым өмір бойы. Сол жерден зейнеткерлікке шығып, әлі де жастарды тәрбиелеуге үлесімді қосып келе жатырмын. Әйелдерге барлық қазақстандықтарды келе жатқан 8 март мерекесімен құттықтаймын. Енді шартарапқа шолу жасасақ, Украина халқының үміттен күдігі басым. Елде жұмысындар саны күн санап көбейіп келеді. Ал Шри-Ланкада куәгерлер деген автобусқа шабуыл жасалып, 7 адам қаза тапты. Жаһан жаңалықтары ақпараттарын тілші тарқатады. Украинада жұмыссыздық белең алып тұр. Елде жаңа жылдан бастап ең төменгі жалақы мөлшері 2 есеге көбейтілген. Алайда әлеуметтің әлеуетін көтеруге бағытталған шара оң нәтиже берген жоқ. Ел үкіметі жалақыны 120% арттырған. Бұл бастамаға жергілікті халық болса, үмітпен емес күдікпен қарап отыр. Жұмыс берушілер мұндай жалақыны төлей алмай, қызметкерлер санын қысқартуға мәжбүр. Экономистер мәліметінше жақын арада жұмыссыздардың саны 5%-ға дейін артпақ. Украиналықтарды субсидия мәселесі де алаңдатып отыр. Көлемі көбейтілген жалақы алған адам мемлекеттен бөлінетін көмек ала алмайды. Еврея қаласында өтіп жатқан карнавал кезінде ерекше жарыс өтті. Онда жиналған халық апельсинмен атысқан. Оған 6000-нан астам итальяндықтар қатысқан. Олар бірнеше командаға бөлініп, арбаларға мініп, қарсыластарына апельсин лақтырған. Орта ғасыр аңызындағындай сайыс арбадағы ақсүйектермен жердегі қарапайым халықтың күресін білдіреді дейді ұйымдастырушылар. Шри-Ланканың Коломбо қаласында автобусқа шабуыл жасалды. Көлік шаһардағы түрмелердің біріне тиесілі болған. Шабуылдан 7 адам қаза тауып, 9-ы жарақат алған. Қайтыс болғандардың ішінде жазасын өтеушілер мен тәртіп сақшылары да бар. Қаруланған белгісіз топ сотқа куәгер болу үшін келе жатқан адамдар көлігінде қыспаққа алып, оқ жаудырған. Қазір тергеушілер шабуыл себебін анықтап жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Камшат Мұхамеджан, Жетісу телеарнасы. Хабарым жалғастырамыз. Ерлік ескерусіз қалмайды. Бүгін Талдықорған тұрғыны Руслан Иманов Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының алғыс хатымен марапатталды. Ол осыдан 2 ай бұрын жаңа жыл түнінде бүтіндей бір отбасын өрттен құтқарып қалған болатын. Дер кезінде үйге еніп, қызыл жалынның ортасынан 4 адамды алып шыққан. Руслан Имановты ешқашан атақ та даңқ та қызықтырған емес. Сондықтан болар, бір жанұяны аман алып қалса да істеген жақсылығын ешкімге жария етпеген. Тек әріптестері арнамызға хабарласып, Ержүрек ханның ерлігі жайлы айтқаннан кейін ғана көзсіз ерлігі ескеріліп отыр. 2 ай өткен соң облыстық төтенше жағдайлар департаменті бейбіт күннің батырына алғыс хатты салтанатты түрде табыстады. Айта кетейік, Руслан Иманов өңірлік наркологиялық диспансерде санитар болып қызмет етеді. Балам құтқарыш бастасын еткенде деп, соны 2 кішкентай балам құтқарым бірінші. Одан кейін әйелін күйеуі кішкене істеп қалыпты. Істеп қайтан жатып жатыр екен. Содан күйеуін көтеріп алып, күйеуін далаға шығарып, воротадан асып, кісілерге ары қарай беріп жіберіп отырдым. Наркологиялық диспансерінің қызметкері ерлік жасағаны үшін Иманов Русланды ішкі істер министрлігіне марапаттауға ұсынамыз. Өйткені ол кісі 1-4 адамның өмірін құтқарып қалды. Бүгін 28 ақпан жыралыбы Жамбыл Жабаевтың туған күні. Жамбыл менің өз атым, халық менің шын атым деп ғасырлық ғұмырын ел бағына арнаған ақынның туғанына биыл 171 жыл. Осыған орай облыс әкімінің орынбасары Жақсылық Омардың қатысуымен Жамбыл ауданында дәстүрлі Жамбыл күні мерекесі өтті. Жазира айтып береді.
Алатауда ақынын ардақ тұтқан жұрт алдымен мерекені Жамбыл ауылынан бастады. Ақын мұражай алдындағы ескерткішке гүл шоғын қойып, кесенесінде ақын рухына құран бағыштады. Ақпандатып, дүние есігін ашқан ақын туған күні былтырғыдай биылда күн шуағын шашқан өзгеше райды өтті. Алыстан ат артып келген ағайын Жамбыл шапанына бір аунап тұрғандай арқа жарқа күйде болды. Ғасыр Гомер атанған ұлы жырауын ұлықтап, мәдениет үйінде салтанатты жиын өткізді. Ақын өмірінен сахналық қойылым қойды. Ақжарма тілек жиында Жамбыл жырындай төгілді. Жамбылдың мұрасы бұл қазақтың мұрасы. Бүгінгі ұрпаққа ертеңге азық болатын, соған жол көрсететін ұлы нәрсе. Жамбыл Жабаев бұл қазақтың әдебиет әлемінде айрықша тұлға, өйткені екі бірдей формацияны басынып көріп, мынау көшпенділер отырықшылыққа ауысқан кезде ұлы мынау өзінің бойындағы қасиетіменен, Құдайдың берген дарыныменен, аузынан шыққан өлеңімен осы елді ұйытқан, татулыққа шақырған, батырлыққа үндеген, бірлікке шақырған ұлы жыршы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бар өнерін бармақтың басына, тілдің ұшына қондырған халқымыздың көп шежіресі оның әні мен күйінде жыр толғауында жатыр деген еді. Соның бір дәлелі жыр алыбы Жамбыл. Сан ғасырдан сарқылмай жеткен ауыз әдебиетін бүгінгі ұрпаққа жалғады. Ұлт мәдениетін өркендетуге қомақты үлес қосты. Ұлт мақтанышының мерекесінде зиялы қауым осылайша ақпа жырдың айдыны болған ақынын дәріптеді. Жамбылдың мәңгілік зерттеле беретін тақырып бұл Жамбылдың ән күйлері өзінше бір бөлек. Мына дін исламға көзқарасы, Жамбылдың қырғызбен байланысы, Жамбылдың әлемдік ақын екендігі. Өйткені Жамбыл 144 тілге аударылып 70 мемлекетте жарық көрді. Жыр шайырына арналған әдеби шарада күмбірлеген күй төгіліп, әуезді ән айтылды. Көптің көңілін серпілтіп, әсем би биленді. Ақын мерекесі аясында Ұзынағашта жыр алыбы Жамбыл атты республикалық мектеп оқушыларының айтысы өтті. Алматы облыстық білім басқармасы мен Жамбыл ауданы әкімдігі ұйымдастырған жыр додасына 13 облыс пен Алматы, Астана, Талдықорған қаласының 8-11 сынып ұл-қыздары қатысты. Шараны ұйымдастыруымыздың мақсаты негізі осы ақындық өнер осы қазақ халқына ғана тән өнер болғаннан кейін осы өнеріміз жерде қалмасын деп мына жас ақындарды іріктеп осы біздің осы сайыстан жас ақындар айтысынан талай-талай осы жүйріктер шыққан, әлі де сол жүйріктер шығатын шығар деп ойлаймыз. Жамбылдай жыр албын туған киелі топыраққа тәу етіп келген жас ақындардың қайсысы да қара жаяу емес, қара сөздің құдіретіне бас иген өрендер. Жастығына қарамай айтыспен ауызданған өрендер түйдек-түйдек теңеулер мен қарсыластарын сөзбен қамшылап, сөз маржанын терген тапқырлықтар мен жұртшылық қошеметіне бөленді. Екі айналымға шақталған айтыстың алғашқысына ақын рухымен қанаттанған 14 жұп шықты. Әрбірі сөз өнеріндегі алымы мен өресін өз өңіріндегі өнер мектебінің деңгейін байқатты. Жамбыл шығармашылығын қоғамдағы құбылыстарды ортаға салып, қыз бен жігітке тән әдемі әзілдермен айтысқа әр берді. Ақ қоянынан алмайсың ғой, бұл сабан бұйырған бір жүрбені шығар. Әй, қазылар екеуімізді жұптағанда, осыларды назарға әлігені шығар. Әй, пәкизадай, сен секілді ақ қоянға, мен сияқты сәбізім айтылына әй, білген шығар. Оқушылардың биылғы деңгейі жоғары, қайымдасып айтысуға, жаңағы дайындап келген заготовка дейміз ғой, солардан көрі бір-бірін сынап мінеп, сондай сұрып салып айтысуға оқушыларға жіпті өртесіп қалған ғандарымыз отыр. Ішкі ұйқастары мығым оқушылар кездесіп жатыр. Республикалық оқушылар айтысынан шыңдалып, олар жүрсінің командасына келгенде кәдімгі дайындалған, ысылған жақсы ақындар болып келеді. Айта кету керек, Жамбылдың мерейтойы былтыр өз деңгейінде өтті. Облыс әкімінің тапсырмасымен Жамбыл ауылындағы ақынның бюсті ауыстырылып, мұражайы күрделі жөндеуден өтті. Қазір мұнда ақынды ардақ тұтқан алыс жақын елден келген меймандар мен жас буын жиі бас сұғады. Сондай-ақ Сербия мемлекетінің астанасы Белградта Жамбыл Жабаевтың мүсіні қойылды. 10 кітап жарық көрді. Жыр сүлейінің 171 жылдығына биыл Түркияда көше атауы берілмек. Жамбыл бабамызға деген құрмет мұнымен шектелмейді. 175 жылдығын ЮНЕСКО көлемінде атап өтуде жоспарда. Жазира Исаева, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы.
Ата-баба дәстүрі ұрпаққа аманат. Бүгін осындай атпен қаламыздағы нөмір 17-ші орта мектепте танымдық тәрбие сағаты өтті. Басты мақсат оқушыларға салт-дәстүріміздің тәрбиелік мәнін түсіндіру, оны қадірлеуге үйрету. Яғни шарада бесікке бөлеу, тұсау кесу, киіз басу секілді сахналық қойылым ұйымдастырылды. Осындай шаралар арқылы бала бойына адамгершілік, мейірімділік қасиеттерін сіңіру қажет дейді ұйымдастырушылар. Тәрбие сағатына оқушылармен қатар олардың ата-аналары, ұстаздар қатысты. Қалалық облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері жастарға өздерінің ақыл кеңестерін айтып, өмірден көрген, көкейге түйгендерін ортаға салды. Қазақи дәстүрде тәрбиеленген балалар әрқашанда осы жақсы дәстүрлерді сақтай отырып, бала тәрбиесінде ұстаздарымыздың да барлығымыздың алдымызда қойған мақсат жаңа балалар бойында адамгершілік, мейірімділік, қайырымдылық қасиеттерін осындай салт-дәстүрлер арқылы көрсете білу. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Осындай ұранмен мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейту мақсатында облыстық жарқын болашақ атты қазақ тілі олимпиадасы басталды. Сондай-ақ мемлекеттік тілді білу деңгейі бойынша өзге ұлт балалары мен жастар арасында мемлекеттік тіл мәртебеміз атты қалалық байқау өз мәресіне жетті. Тартысты бәйгелердің жай-жапсарын тілшіміз барлап қайтты. Жарқын болашақ олимпиадасы республикамызда 8-ші рет өткізіліп отыр. Оған әр ауданнан 70-ге жуық оқушы қатысты. Олар тілші әдебиетшілер, әнші бұлбұлдар, жас ғалымдар, сөз шеберлері аталымдары бойынша бақ сынасты. Бұл олимпиаданың тағы бір өткен жылдан бері негізгі бір жақсы жақтарының бірі мына мектеп бітіруші түлектерге өте қолайлы деп айтуға болады. Себебі осы тілі қазақ тілі олимпиадасының жеңімпазы атанған балаларға арналған арнайы ұлттық мемлекеттік университеттерге грант иегері атануға мүмкіндіктері бар. Бұл олимпиадада 7 жылдың ішінде Алматы облысынан 32 оқушы жүлделі орын алып, білім грантын жеңіп алған. Бұл жолы да ерекше өнерлерімен әділқазылық қасын тамсандырған жас өнерпаздар аз болмады. Соның ішінде Варишан Абдулаевтың бағы жанып, жүзден жүйрік танылды. Қиын болды әрине, бірақ осы ең алдымен ата-анамның екіншіден мұғалімнің арқасында мен бірінші орын алдым деп ойлаймын. Бүгінгі байқаудан мен жақсы әсер алдым деп ойлаймын. Сонымен қатар облыс орталығында мемлекеттік тіл мәртебеміз атты байқау өтті. Үш жыл қатарынан дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келе жатқан сайысқа шаһарымыздағы 10 мектептен үздік 10 үміткер бақ сынасты. О ағайын, халық емес ол кесір, қазақ осы ағыл тегіл көл көсір, қазақ осы өнер алды тіл дейтін, қазақ осы қарасын ба, ақсын ба, қонырсын ба, жатырқауды білмейтін деп ақын ағамыз Қадыр Мырза әлі айтқандай, қазақ даласында 130-дан астам басқа ұлт өкілдері бір шаңырақ астында татулықта өмір сүріп жатқаны бәрімізге мәлім. Бұл доданың негізгі мақсаты өзге ұлт өкілдері арасында қазақ тілін жетік меңгерту. Айта кету керек, биылғы байқауда жаңа өзгеріс енгізілген. Нақтырақ айтсақ, қатысушылар мультфильмдерді аударып дыбыстайды. Мұндай тапсырмалар оқушылардың қазақ тіліне деген қызығушылығын арттырады дейді ұйымдастырушылар. Өздеріңіз білетін елбасы осы жолдауында үш тілділікке аса мән беріп, оның ішінде қазақ тіліне аса дамыту керек екенімізді атап өткен болатын. Сол мақсатта біз бүгінгі қала мектептер арасында, өзге ұлт өкілдер арасында қазақ тілін білу деңгейі бойынша мемлекеттік тіл мәртебеміз атты байқауды ұйымдастырып отырмыз. Айжан Алтынбек, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Жапонияның Саппоро қаласында өткен 8-ші қысқы Азия ойындары отандастарымыз үшін табысты болды. Ел құрамасы 32 жүлде еншілеп, жалпы командалық есепте 4-ші орынға ие болды. Спорт әлемдегі осы және өзге де жаңалықтар жайында Мұрат Мұқашұлы баяндайды. Азиада ойындарында ел қоржынына 9 алтын, 11 күміс және 12 қола түсті. Қазақстан жалпы командалық есепте Жапония, Оңтүстік Корея және Қытайдан кейін 4-ші орынға тұрақтады. Айта кетейік, ағаламанда отандастарымыз спорттың бірнеше түрі бойынша жоғары нәтиже көрсеткен. Әсіресе бір өзі 4 алтын алған шаңғышы Галина Вишневскаяны ерекше айтып өтуге болады. Ол спринт және аралас эстафета сынды сайыстарда алдына жан салған жоқ.
Дюссельдорфта дзюдодан өткен гран-при турнирінде Ержан Шынкеев қола жүлдегер атанды. 100-ден жоғары салмақта белдескен отандасымыз алғашқы бәсекесінде бразилиялық Искуарды Руанды ұтқан. Екінші айналымда Грузия палуаны Адам Акурашвилиді Вазари ұпайымен қапы қалдырды. Ал қола жүлдеге таласта жерлесіміз Рио олимпиадасының чемпионы Лукаш Крыпаликті жеңіп айда аспанға шығарды. Алматылық Қайрат клубының бұрынғы жаттықтырушысы Александр Бородюк футболдан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері қызметіне тағайындалды. Алдағы үш жылда ұлттық құрама тізгінін ресейлік маман ұстамақ, келісімшарт мерзімі осы уақытқа жоспарланып отыр. Айта кетейік, Александр Бородюк футболдан Ресей құрамасының бапкерлер қосынында болып, бірнеше жаттықтырушының көмекшісі қызметін атқарған. Ал бұған дейін ел құрамасын Талғат Байсуфинов жаттықтырып келді. Материалды ғаламтор ақпарат көздері бойынша дайындаған Мұрат Мұқашұлы. Талдықорғанда каратэ Шинкё-Кушинкайдың жас шеберлері бас қосты. Қала біріншілігінде жетісулықтардан бөлек Қарағанды, Павлодар, Шығыс Қазақстан облыстары мен Алматының спортшылары бақ сынады. Жарысқа Тәжікстаннан да үміткерлер келген болатын. Бәсеке 5 және 13 жастағы балалар арасында өткен. Барлығы 300-ден аса үміткер күш байқасты. Олардың көпшілігі үшін бұл сайыс спорт әлеміне жасаған алғашқы қадам болып отыр. Мамандардың айтуынша, мұндай додаларда жинақтаған тәжірибенің маңызы зор. Балалар бәсекеде барын салды. Талдықорғандық өрендер жалпы команда есепте топ жарды. Жарысқа қатысушылар мен қала қонақтары турнирдің ұйымдастырылуына жоғары баға берді. Жарыс өте жоғары деңгейде. Балалар өздерінің әдіс-тәсілдерін қолданып, жақсы дайындықтарын жасап, өздерінің біліктіліктерін шыңдап жатыр. Осы жарыстан кейін жас спортшыларымыз республикалық қазақстандық жарыстарда топ жарады деген ойдамыз. Семей қаласынан 30-ға жуық спортшы келдік. Жаңалықтар легі бүгінге осы арнамызда қайта жүздескенше, сау болыңыздар.